Бір үй, бір бірлестік, бір шот қағидасы бойынша тұрғын үйдің басқару жүйесі реттеледі. Осылай деген шымкенттік шенеуніктер тұрғындарды кондоминиум объектілерін басқарудың жаңа реформасы мүлік иелерінің бірлестігі немесе жай серіктестік құруға шақырып отыр. Сөздерінше, бұл өзгеріс тұрғындарға өте ыңғайлы, себебі енді пәтер иелерінен жиналған қаржыны жұрт қайда жұмсау керектігін өздері бірлесіп шешеді. Яғни, 10 үй болған болса КСК-да. Жаңағыдай сол кезде нашарлау үйге қаржы көптеу жұмсалып кететін бұрын соңды да ол жаңағыдай басқа тұрғын үйлердің наразылығын білдіретін тудыратын яғни жаңағы неге анау біз ақша бәріміз бірдей жинаймыз бірақ жаңағы біздің қаржымыз пәленше үйге кетіп қалады біз оған келіспейміз деген наразылықтар көп болған кез, болғаннан кейін осындай жаңағыдай қазір жаңа бағдарлама іске асырылып жатыр бір үй бір шот бір бірлестік деген. Сонымен қатар жаңа басқару жүйесіне енгізілген тұрғын үйлер қайтарымды қаражат негізінде республикалық бюджеттен нысанды жөндеуден өткізе алады. Бұдан өзге тұрғын үй емес жайларды жалға беруге және жарнама орналастырып, одан түскен қаржыны тұрғын үйді жөндеу жұмыстарына жұмсауға болады. Мүлік иелерінің бірлестігін құру үшін пәтерлер мен тұрғын үй емес үй жайлары меншік иелерінің 51%-ның келісімі қажет. Ал жай серіктестік құруға 100% келісімі болуы шарт. Реформаның басты артықшылығы кондоминиум нысандарын басқару органына меншік иелерінің тарапынан бақылауды қамтамасыз ету, басқару органдарының қызметінің ашықтығын арттыру, ортақ мүлікіне күрделі жөндеу жүргіздің жаңа тетігін енгізу. Қабылданған механизм әр үйге бір бірлестікпен есеп шот құралады. Жұмыстарға тапсырыс беруші меншік иелер болады. Мердігерлермен жұмыстарды бағалайды. Актілерге сәйкес мердігерлердің қызметтері үшін ақы төлейді. Әр үйге жеке-жеке күрделі жөндеуге қаражат жинайды. Бүгінгі таңда Шымкентте көп қабатты 2236 тұрғын үй бар. Оның ішінде коммуналдық тұрғын үй қоры 130, кондоминиум саны бойынша тіркелгені 1672, тіркелмегені 471. Жаңадан енгізілген реформаға сәйкес қалада жалпы саны 43 мүлік иелерінің бірлестігі және 143 жай серіктестік тіркелген.